Қазақстан Республикасы Конституциясы күніне орай облыстық полиция департаменті және күшті құрылымдар арасында турнир өтті. Жарыста командалар арқан тартыс және гір спортынан сынға түсті. Спорт күшті құрылымдық мөлімшелер қызметінің ажырамас бөлігі, себебі олар өз міндеттерін орындау кезінде туындауы мүмкін кез келген жағдайға әзір болуы қажет. Ал мұндай додалар олардың денсаулықтарын нығайтып қана қоймай, ұжымның ауызбіршілігін арттыруға сеп болмақ. Арқан тартыс және гір спортынан жарысы өтіп жатыр Орал спорт клубында. Бүгінгі жарысқа 7 команда қатысып жатыр. 90-ға жуық спортшы қатысып жатыр. Жарыстың деңгейі жоғары деңгейде өтіп жатыр. Күшті құрылымдар арасында достық қарым-қатынасты бекітіп және денсаулық нығайту мақсатында өтіп жатырған жарыстың түрлері. Спорттық сайыс әптегеннен ақ тартысты басталды. Командалар тыңғылықты дайындықпен келген, тәртіп сақшыларының спортпен жүйелі түрде айналысатынын да бірден байқалады. Полиция департаментінің жылдам қимылдайтын арнайы жасағын қызметкерлері қатысып отыр. Бұл шараға қазір дайындық, бұл жарысқа өте жаңағыдай жақсы жүрді біздерде. Турнир қатысушылардың күшін, төзімділігін, командада бірлесе жұмыс істеу қабілеттерін сынауға мүмкіндік берді. Төтенше жағдай департаменті барлық күш жігерімізді ұжымдарды тұрып қатысамыз. Ал қалған қатысушыларға тек сәттілік тілеймін. Настрой өте жақсы. Бірінші группта отырып шықтық. Алтын жүлде біздің қолымызда деп ойлаймын. Жарыста бастысы жүлде емес. Мұндағы мақсат түрлі күшті құрылымдық бөлімше қызметкерлері арасындағы достық қарым-қатынасты нығайту, құқық қорғау органдарының бірлігін дәріптеу. Гүлден Аюпова, Асланбек Саламатов, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.